Қайырлы күн, құрметті көрермен. Қажетті кеңестерге арналған Сапа мен Талғамның пайдалы бір сағаты басталды. Тұрмыстың кез келген мәселесін оңай, әрі арзан шешудің жолдарын бірге таңдаймыз. Тәжірибеңізбен бөлсем десеңіз, 55-37-76 нөміріне хабарласыңыздар, арна қосыл болсын. Я, көлік жүргізіп бастаған кез келген адам, егер байқасаңыздар, 2 не 3 жылдан кейін аллергиялық ауруға шалдығады екен. Оның ең бірінші себебі көліктің күтімі дұрыс болмауынан, дейді мамандар. Күнделікті көліктің ішін спирт ерітіндісімен сүртіп алып отыратын жүргізуші ол кемдеген. Демек, бұл тығырықтан шығудың оңай жолдарын қарастыру керек сияқты. Ол үшін бізге Алашұлы тобының жігіті, қазір топтың бір мүшесі көмектесетін болады. Қазір ортаға шақырайық. Ерзат Рамазанұлы келіп отыр екен. Келіңіз. Ерзат, қайырлы күн. Қош келдіңіз. Алаш тобына жаңадан қосылған Ерзат есімді біздің бауырымыз. Ал құтты болсын, Ерзат. Рахмет. Төретсеңіз болады, көңілгеніңіз қалай? Көңілге өте тамаша. Алаш ұлы тобына жақында келдіңіз ғой? Жақында келдім, келгеніме аз болған жоқ. Бір-екі айдай болып қалды ма? Бір-екі айдай болған жоқ, осы бір-екі аптада болып қалды. Екі аптадай болып қалды ма? Қандай өзгерістер? Енді өзгеріс деген, өзімнің жеке өмірімде өзгеріс өте көп болды, өте көп. Өйткені ағаларым бір жағынан өзгерістерге көмектесіп жатыр. Өзгерістерді ақырын-ақырын жеңіп келе жатырмыз. Сіз яғни актер шеберлігінде қазір? Жалпы мен мамандығым өзімнің мюзикл актері деп аталады. Мюзикл актері. Мюзикл актері. Мюзикл актерінің ішінде ән де бар, би де бар, актерлық шеберлік де бар. Ислам Нұртазин мұғалімдеріңіз? Ислам Нұртазин менің ұстазым. Біз магистратурды бірге оқығанбыз. Сондықтан әрине өте жақсы мұғалімнің қолына бардыңыз десем болады. Толықтай 100% сенем, өйткені жауапкершілік жағынан да нағыз оқуды аяқтаған кезде ер азаматқа қажетті, ер азаматтың бойында бар барлық қасиетті сіз сол ислам ағайларыңыздан алып шыға аласыздар. Мен оған толықтай сенем. Ерзат, мен құттықтаймын сізді. Рахмет. Қазір шығармашылықты әрі қарай біз айта жатармыз. Енді мен қарап отыр, мына жерде жігіттердің тақырыбы болғалы тұр. Нағыз ер азаматтарға арналған. Мен де байқап тұрмын. Сіз өзіңіз көлік айдайсыз ба? Жалпы көлік айдайым. Кезінде көлігім болған. Жүргеновке түскендеген оны сату керек болды. Өйткені қиын болды. Қалада айдау мен, өйткені ауылда өстімде, ауылда айдай бересің, ауылда светофор жоқ. Қалада біраз қиындық туғаннан кейін оны сатып жердім. Сөйтіп айтсаңызшы, айтпесе қазір түсінбей қалуы мүмкін. Оқуға университетке түскеннен кейін ол көлікті сату керек болды деп. Өйткені мен де сол өзім сол Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында оқыған болатын. Әубәкір Рахимовтың жетекшілігімен Испек Әбілмәжінов ағайларымыз. Біз ешқандай көлік туралы айтудың өнесі жоқ. Біз оқу бітіргеннен кейін, аяқталғаннан кейін алынды. Және де барлығымыз грантта, яғни оқып шықтық. Сондықтан ең Қазақстандағы нөмір бірінші осы ұлттық өнер академиясы деп айтуға болады. Жақсы, енді Ерзат, нау алдымда не, қандай құралдар? Алдымдағы құралдар қазір жалпы айтатын болсақ, қазіргі заманда нандай мақал бар ғой. Қыздардың қандай екенін үйінен қарап біл, жігіттің қандай екенін көлігінен қарап біл, дейді ол. Сондықтан да қазіргі заманда кез келген жігітте өзінің көлігі бар, тұлпары бар. Сол тұлпарды мінбей тұрып, бірінші тұлпарды баптау керек. Сондықтан баптаған қалай? Қазіргі заманауи темір тұлпардарды жуу керек, моторларын қарап тұру керек. Сондықтан да ең бірінші сізге түсіндіріп өтейін, қалай қайыштан бастаймыз? Әрине, қалай қолданамыз? Мұны алдымда тұрған не нәрсе, мен түсінбей тұрмын. Алдымда тұрған... Сұйықтықтар, қандай сұйықтықтар, оны қайда пайдаланамыз? Ол мен не істеу керек негізі? Ой болса, мен сізге басынан бастап барлығын түсіндіріп өтем. Әрине, көлікпен жүреміз, көлік шаң болады. Шаң болған кезде, ең бірінші осы арнайы көліктің сыртын сумен жумай тұрып, арнайы осы шаңды кетіретін құралымыз бар. Үлкенірек щетка деп аталады, өйткені мына жерде құрал арнайы шаңды кетіретін жібек маталармен жасалған. Бұл шаңды оңай кетірет, әлі шашақтарды көріп тұрсыз ғой. Оңғайлы ма жұмыс жасаған, Ерзат? Жалпы енді өзіңіз
Оны көліктен үлкен ғой. Үлкен болған соң шаңдарда кейбіреу шаңдар ауыр болады, сондықтан да оны екі қолмен ұстап әдемілеп тұрып шаңдатпай, жумастан бұрын шаң кетіріп алу керек. Түсінікті. Содан кейін оны көліктің сыртын әдемілеп тұрып сулап аламыз. Сулап алғаннан кейін ол көліктің сыртын мына жерде көріп тұрсыздар, сыртында автошампунь деп тұрады. Мынау арнайы көліктерге арналған сұйықтық. Сұйықтық десек болады. Осы сұйықтықты судың ішіне араластырамыз бірге. Сусабын деп атайды, сұйықтық дейді. Сұйықтық, дұрыс айтасыз. Біздің шелекке су орташалап құямыз да, соны мына кішігірім осындай көлемде құямыз. Шелек дегенге қарағанда батыс жақта демесіз. Ведро ма ғой негізі бізде шығыста. Бедре бізде шығыста бедре. Сол бедре. Шелекте болса батыс жақта көп айтасыз жаңағыдай. Иә, түсінікті. Бедренің ішіне, жартылай судың ішіне осыны құямыз, сұйықтықты. Сосын арнайы бізде мына жерде үш шүберек тұр. Соның арнайы осы сұйықтықты мен суды араластырып осы шүберекпен, өйткені бұл жерде бұл тез құрғатылады, сыққан кезде. Әрі тез су сіңіреді өзіне. Мынау суды жақсы қабылдай ма мына шүберек? Суды жақсы қабылдайды. Өзіңіз ұстап көрсеңіз, өзі жұмсақтық, бір қолға жағымды әсері бар. Жуа бергің келеді. Жуа бергің келеді, жуа бергің. Осыны аламызды дұрыстап араластырып аламыз. Көліктің сыртын әдемілеп тұрып көпіртеміз. Көпіртіп болғаннан кейін барлығын, айнасын, барлығын. Содан кейін сіз өзіңіз осы салада жұмыс жасаған сияқты айтып жатырсыз. Жалпы мен енді ауылда өскеннен кейін ауылда мойка жоқ қой бізде. Иә. Өзіміз жуамыз бүкіл машинаны. Барлық нәрсені. Иә, барлық машинаны. Әкемнің машинасын, өзімнің көлігімді. Дұрыс. Содан кейін сыртын көпіртіп алдық. Содан кейін сулаймыз да, дұрыстап сулап, ең бірінші мына резинкелі шүберек деп аталады. Бұны кез келген автосалондардан сатып алсаңыздар болады. Өйткені өзіңіз ұстап көріңіз. Мына қараңызшы. Бір түрлі бір қызық резинке екен мынау. Резинке, бір түрлі. Мынау кәдімгі бір шүберекке ұқсағанмен, мынау кәдімгі ұстаған кезде қолға бір түрлі бір резинке. Ең бір қызық нәрсесін айтайын ба? Бір пленка ұстап тұрған сияқтысың, сондай екен мынау. Су сияқты болып тұр, қазір су болып тұр ғой. Бұл құрғап қалған кезде кәдімгі тас сияқты қатып қалады. Сондай ма? Осылай қатып қалады. Қатқан кезде кішігірім суға салып жібересіз. Қайта жібітеміз. Қайта жібітеміз де. Ал бұл трафикмен ең қызығы тек қана терезелерді сүртеміз. Өйткені бұл терезелінің артына айғыз дейді ғой. Айғыз қалдырмайды, із қалдырмайды. Суларды жақсы сіңіріп алады. Сіздер барлығын бетестер ау деймін. Осы анау қиярды әгіршік, ведроны бедре, тряпканы тряпке деңіз енді. Тряпканы оны шүберек деймін мен. Әрине. Әрине қалжын. Мен бірақ енді өзім білем, сіздің құрбым сол жақтан, аягөзден көп деген осындай дүниелерді сөйтіп орысшадан қазақшаға аудара салған. Иә, ол жақта енді жалпы барлық шығыс деп айта алмаймын енді. Жалпы өзімнің қарабатауымызда ведрені ведроны бедре дейміз. Иә, оңай қылып алып алғансыз. Оңай қылып алғанбыз. Жақсы, түсінікті. Иә, осы ретте ақпарат айта өтейін. Ең таза экологиялық көлікті түркістандық өнертапқыш ойлап тапты. Міне қараңыздар, қол күшімен құрастырылған машина негізгі қуатты күннен алады екен. Өздеріңіз байқап отырсыздар, яғни төбесіне орнатылған арнайы құрылғы арқылы энергияны аккумуляторға жинайды, содан кілтті бұрып, көлікті қозғалысқа түсіруге толық мүмкіндік бар дейді өнертапқыш. Ал ол күн энергиясымен қуаттанған көлік сырты ескі болғанымен ішкі бөлігі жап-жаңа. Тіпті ол қозғалтқышының өзіне заман талабына сай автоматтандырылған жүйе орналастырылмақ. Шіркін, біздің қазақтың тілі не деген бай дейді. Не деген бай. Не деген сондай осы. Күрделі. Бірақ менің ойымша қазақ тілді таза білетін адамдарға ол ешқандай қиын емес. Иә, әрине. Әр Америка, осы басқа мемлекеттегі азаматтар қазақ тіліне қарап таңғалады. Өзіңіз білесіз, Димаш біздің Құдайбергенов. Қытай қазір қыздары, жігіттері қазақ тілін үйренуде. Өйткені қазақ тілі нағыз бір музыкалық, анау итальяндық доле концерто, сеньора, сеньорине, мысалға барлығын бір оқыған кезде, сөйлеген кезде бір опера айтқандай сөйлейді. Иә. Иә. Ожағынан, ожағынан. Грация, алеведерче деген кезде. Стрес, патена, поғы, иә. Иә, біздің қазақ тілі де сондай. Иә.
музыкалық сондай бір музыкаға әуенге әдемі келеді дейсіз ғой. Құлаққа жағымды. Құлаққа жағымды әрине. Иә. Енді Ерзат, біздің тақырыма оралатын болсақ, бүгін сіз көлік жуудың қалай жуу керек, неден кейін нені пайдалану керек екенін айтып өттіңіз. Енді осы шүберектермен біз сөзімізді талқылап болдық. Енді мынау шетте тұрған, мен түсінбей тұрмын, ол не нәрсе мынау? Губка ма, ол не? Шетте тұрған арнайы бір бұл арнайы бір май деп айтатын болсақ болады. Көліктің майы, көліктің сыртын әдемілеп жуып болғаннан кейін, бұны өзінің шүберектермен құрғатып болғаннан кейін, бұл жерде тағы қалып қалды. Бір екі шүберегіміз енді іштен кетпес. Осы губкамен арнайы бұл сұйықтықпен көліктің сыртын сүртеміз. Не үшін? Өйткені бұл майда андай қасиет бар. Шаң жолатпайды. Сондай ма? Иә. Жауын шашыннан кейін тамшылар қалып қояды, ол тамшылар тез кетіп қалады. Енді көліктің кірлеуін баяулатады дейді ғой. Солай айтсақ болады. Керемет. И бұның иісі де өте керемет. Өзіңіз байқасаңыз. Машинаның жанынан өтіп кеткен кезде. Иә, енді. Оны көбінесе жігіттер пайдалану керек деп ойлаймын өзім. Қыздардан қарағанда қыздардың өздерінің әтірлері бар. Соның өзі жеткілікті. Оның өзі жетеді. Көліктің сыртына дейін шығып тұрады ғой қыздардың әтірлері. Жақсы, түсінікті. Енді осы ақпарат айта өтейін. Теміртау тұрғыны көлік жуатын сусабын ойлап тапқан екен. Бүгінде ол авто сусабының 17 түрін және полироль, міне қараңыздаршы, балауыз, әйнек тазалағыш, мотор тазалау, диск тазалау құралдары сияқты жанама заттар шығарумен де айналысады. Оның құрамын әзірге құпия ұстаған өнертапқыш туындысы көлік кірін бар жоғы 2 минутта жоқ қылады деседі. Айта кету керек, бүгінде теміртаулық көлік жуушылар бұл өнімді жаппай пайдалануға көшкен екен. Менің осы ретте өзімнің де бір досым бар, қостанайлық. Осы қазіргі кезде мынандай сұйықтықтарды, яғни өзіміздің отандық өнім қазір шығарып жатыр. Яғни көлік жууға арналған, оның химиялық дүние заттары жоқ, Қытай емес, Ресей емес, басқа Америка емес, иә. Тек өзіміздің қазақстандық сұйықтықтар, өнімдер. Ол тек қана көлік қана жоймайды, кейін ертең ол ыдыс-аяқты да жууға арналған, сусабын бастарға арналған, сусабын шампунь, бальзам болсын, маска болсын, соларды шығаруда. Біздің жас жігіт осындай тірліктермен айналысып жатқанын көріп қуанасың. Жұмысы іске бассын онда жақсы. Иә, әрине, ал сіз осының барлығын. Жаңа бұны естіп өте қатты қуанып отырмын да, өйткені мынаны жаңа сіз сұрадыңыз ғой. Иә. Мұның сыртында орысша, қазақша ештеңе жазылмаған, барлығы ағылшынша жазылған. Ал өзіміздің қазақстандық зат болса, қалай пайдалану керек, қандай көмегі бар, соның бәрі жазылып тұрса, нұр үстіне нұр болады. Әрине, мен келісемін толықтай. Енді мен қарап отырып, сіздің шашлығыңызға қазақсың ба, қазақ емессің ба деген бір сұрақ туындап тұр. Ерзат, қысқаша ғана. Ең бірінші негізі қазақсың ба, қазақ емессің ба деген сұрақты бүкіл журналистер атымды сұрамайды ең бірінші. Қай жерден екенімді сұрамайды. Ең бірінші сұрағы қазақсың ба, қазақ емессің ба дейді. Әрине, қазақпын, қанымда, жүрегімде қазақ деп соғып тұр. Оған ешкімнің күмәні болмасын. Жалпы туған жерім Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданы Қарабұта ауылынанмын. Ай, тамаша. Біздің қазақтың жігіттері міне тек күдірместен жағдай. Жақсылап тұрып сұраққа жауап берді. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Иә, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Мен тағы бір кеңес айтайын деп едім дөңгелекке қатысты. Иә, тікелей эфирдесіз. Сұрағыңыз бар ма, кеңесіңіз бар ма? Қандай кеңесіңіз бар? Кір сабынды сумен жақсып, щеткамен қалап, дөңгелектерін жуса, қап қара болады. Сосын? Сосын болды ма? Иә, сонда қап қара болып тұрады. Ашу. Өте керемет кеңес болды бұл кісіге, рахмет. Кірсабын дегенді түсін. Кірсабын мен жуат дегенді түсіндім. Қалғанын не істейді екен мен арға дұрыс түсінбедім. Мен де дұрыс түсінбедім. Кірсабын мен әйтеуір шотка деді арасында бірдеңені қап-қара болады деді ма, әйтеуір дөңгелекті айтты ғой бұл кісі. Дөңгелекті айтқан болу керек.
кірсабынмен дөңгелек жуса дейді, ол таптаза болады екен. Жақсы кетеді екен. Онда иссабынмен жұмайық, барлығымыз кірсабынмен жұмайық. Кірсабын деген негізі керемет. Нағыз таза, ешқандай қоспасыз, табиғи кірсабын болса, барлық кірді кетіреді ғой шіркін. Соны пайдалану керек. Көп рахмет сізге, Ерзат. Енді мынау Алашұлы тобына жаңадан қосылып жатыр екенсіз, мүшесі болып жатырсыз. Енді жігіттер нағыз Жүргенов өнер академиясын аяқ тәмамдаған жігіттер, оларды мен жақсы біле, мақсаттарды. Сондықтан нағыз өнерлі азаматтар, сіз солардың қасында болып, үлкен бір жаңадан, жаңа қырынан осы Алашұлының тобындағы жігіттерді басқа жағынан танитын болайық. Әмин. Иә, басқа бір осы музыка әлеміне басқа бір леп дейді ғой. Пақ шіркін. Алып келіңіздер. Мен сіздерге тек қана сәттілік тілеймін, шығармашылық табыс тілеймін. Әрине, шығармашылық адамға ол шабыт қажет әрқашанда. Шабыт болмаса, күнделікті той, күнделікті бір музыка ол адамға да бір мезі болып кетеді. Қызық болмайды. Ал өнер азаматына құлшынып бір жұмыс жасау үшін шабыт қажет. Сол шабытты сізге тілеймін. Сәттілік сізге. Рахмет. Барлық жақсылықты тілеймін. Көп рахмет. Иә, сәлден соң 3D форматында көлекті кетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, арна қосылы болсын. Е, ұлттық арна көрермендері, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама бірге таңдаймыз. Біз сіздермен дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 1 мен 2-нің аралығында күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Қуыршағына көйлек тігіп отырған кішкентай қыздың туындысына қарап, француздық дизайнер қалдық маталарды жүзеге асырудың жолдарын ойлап тапты. Өте сәнді әрі ерекше саналатын 3D форматындағы киім үлгісінің шығу тарихы міне осылай басталса керек. Мата қиындыларын үйлестіріп, сурет салу үшін көп уақыт кетпейді. Тек шығармашылық ізденіс болса жетіп жатыр дейді біздің келесі қонағымыз. Таныс болыңыздар, тігінші Жаңагүл Аманбаева келіп отыр екен. Жаңагүл, келіңіз. Қайырлы күн, қош келдіңіз, төрлетсеңіз болады. Көңіл күйіңіз қалай, Жаңагүл? Керемет. Иә, Жаңагүл, сізді бүгінгі эфирде жолықтырғаныма қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Сіз бірінші рет келіп отырсыз, иә? Алғаш рет қатысайын деп отырсыз. Алғаш рет келдім. Иә, қуаныштымын. Жаңагүл, мен енді жаңа айтып отырмын, ақпаратты осы әр қазір енді кішкентай кезінде қыз бала қуыршағына көйлек тіккенді, осындай бір футболка, қалпақ, не болмаса, әдем-әдем етектерді бір тікенді ұнататынбыз. Сізде ондай басыңыздан өтті ма? Әрине, мен 5 жасымнан өзім жақсы көрдім. Тігуді, немесе әртүрлі, мысалға, қолдан қол өнер жасауларды содан бастап, қазірге дейін айналысып келем. Кішкентай кезіңізде қуыршақтарға қандай киім тіккенді ұнататыңыз? Көйлектер, әрине. Біз қыз болғандықтан жақсы көреміз ғой. Көйлектер, белдемшелер. Әртүрлі қолынан не келсе, соны тігіп жақсы көретініз. Ұзын көйлек тіккенді ұнататыңыз ба, әлде қысқа көйлектер тіккенді ұнатасыз ба? Барлығын ұнататын. Ал мен керісінше, мен ұзын анау ханшайымдардың киетін ұзын көйлектермен және бір қалпақ тіккенді ұнататынмын. Маған сол ұнайтын бір қалпақ, киіп жүретін қуыршақтар және де ұзын бір анау ханшайымдардың, иә, маған қатты ұнайтын бір менің ойымша қазіргі кезде ол кішкентай қыз балалар мектеп оқитын көбінесе қазір ондай тірлікпен айналыспайтын сияқты, өкінішке орай. Неліктен деп ойлайсыз? Өйткені технология ауыстырып жатыр ғой. Біз кезінде бізде болмады, біздің балалық шағымызда. Біздің қолымызда тек қуыршақ болды, әрине сонымен ғана ойнадық. Енеше. Өзіміздің фантазиямызды ары қарай дамытуға ол көп көмектеседі. Дайын ойынға қарағанда, экрандағы дайын, жаңағы телефондағы дайын ойынға қарағанда өзің бір нәрсе ойлап, қуыршаққа үй жасап, сол ойнаған көбірек баланы дамытатын сияқты. Түсінікті. Енді қазір Жаңагүл. Біз бүгін. Есіміңізде ерекше екен. Рахмет. Жаңагүл. Енді Жаңагүл, қарап отыр, мына жерде бір сурет салынған. Матаға, иә? Біз бүгін матаға сурет саламыз, яғни киімге. Міне қараңыздаршы, қандай ерекше. Мынадай бір құмырада тұрған гүлді байқап тұрмын. 3D форматында
осындай матаға қазір сөрет саламыз. Ал енді қазір еңбек сабағында мектеп оқушылары, студенттер, енді студенттер осы дизайнерлік, осы сабақ оқып жүрген студенттер болмаса, көбінесе мектеп оқушылары, я, еңбек сабағында осы дүниені пайдалансақ болады. Тіпті менің ойымша, аналар, жас келіндер, үйлерін сәндеп қойға болады. Жас қыздар. Рамкаға салып, әдемілеп іліп қойса болады. Немесе кез келген киімге, қарапайым мысалға қол жетімді біз футболканы алып, кеудешен алып, осыған ешкімге ұқсамайтын өзіндік стилі бар. Қазір сәнді бұйым. Қандай бояуларды көбінесе пайдаланасыз? Бұл жерде біз матаға салғандықтан матаға арналған бояуды қолданамыз. Оған акварель немесе гуаш бояулары жарамайды, суға ағып кетеді екені. Біз қазір матаға арналған бояумен саламыз, және ол 48 сағат өткеннен кейін, кепкеннен кейін парсыз үтікпен үтіктеу керек, сондықтан одан кейін ол... Парсыз? Иә, міндетті түрде парсыз. Одан кейін ол кетпейді, машинамен жұрсаңыз да, қолмен жұрсаңыз да, ол бояу қалады сол жерде. Яғни екі тәулік ұстаймыз? Иә, екі тәулік. Түсінікті. Негізі тез кебеді, бірақ толық кеткенше екі тәулік. Қандай маталар қазіргі енді жаз келе жатыр, көктем, осындай футболкаларды алып, неге аппақ болсын, қара болсын, сары жасыл болсын? Түсте болсын. Бір түсті футболкаларды өзіміз сәндеп қойсақ. Ешкімге ұқсамайтын, тек өзіңде ғана болатын. Ерекше болып жүресіз. Қараңыздаршы қандай әдемі. Қазір осындай дүниені бірігіп жасаймыз. Қыздар, бізбен бірге ілесіп отырсаңыздар болады. Біз тікелей эфирдеміз. 55-37-76 байланыс нөміріміз. Сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар, сіздерді күтеміз. Жақсы, бастайық. Бастай берейін. Қандай сурет саламыз, Жанагүл? Бүгін көктем болғандықтан мен сакура ағашын, гүлдеп тұрған ағашты. Ой, тамаша. Сакура ағашын көрдіңіз ба? Жоқ, көрмедім. Мен сізге соны тілеймін. Рахмет. Ол өте ерекше әдемі. Бастайық. Ол арнайы өзі қазір наурыз емес, бір сәуір айында сакура ағашы гүлдейді. Нау Корея елінде. Шығыс елінде. Иә, Жапонияда, Кореяда. Өз басым енді-енді гүлдеп келе жатқан осы сакура ағашын көрген кезде, ой, бір ерекше сезімде болдым үшін айтқанда, сондай сұлу, сондай әдемі. Енді ол нағыз бір гүлдерін атып, жаңағыдай теректердегі ағаштарында жаңағыдай гүлдері толып тұрса, сондай бір кезеңге түссеңіз, арнайы жаңағы жан жақтан әр мемлекеттен адамдар келеді. Оны енді көру де арманда, көрмеген де арманда. Ал қазір сол? Мен қазір матаға... Сакура ағашын біз футболкаға саламыз. Футболкаға бірінші бормен, немесе сабынмен, аха, сау болға болады. Матаға арналған бормен. Үстіне бояумен жүргіземіз. Оңай ма? Сабынмен салған? Әрине оңай. Ал карандашпен кішкене жұқа қылып салсаңызшы? Карандашпен ол ызы қалып қояды. Және де жұған кезде қара ызы езіп кетуі мүмкін. Түсінікті, жақсы. Е, осы ретте хабарласан көрерменіміз бар екен, тыңдап көрейік. Ақпарат айтайын деп жатқан көрерменімізді тыңдап алайық, сосын жалғастырамыз. Алло, қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз, бірге таңдаймыз бағдарламасы. Я, тікелей эфирдесіз. Аха, мен ана-ана футболкаға, яғни кеудешеге. Біз бәріміз бір сурет сала алмаймыз ғой. Мысалы, алдын ала дайындап қояма, кеңес берсеңіз едім. Сіздің сұрағыңыз түсініксіз болды, я? Естілмей қалдық. Алло. Түсінікті, сұрағыңыз енді сәл тікелей эфир болғандықтан барынша сіздерден өтініп сұраймын. Дауыстарыңызды шығарып, айтайын деп отырған тақырыбыңызды нақтылап алып, не сұраймыз? Соны қысқа да нұсқа қойсаңыздар, ой, нұр үстіне нұр болар еді. Шын мәнісінде, бізде тікелей эфирде тұрғаннан кейін барлық мына жерде үлкен, зәулім сияқты сондай бір үлкен студия ғой. Жаңғырғанда сіздің дауысыңыз шашырап шықпауы мүмкін. Өтініш сіздерден, жарай ма? Келесте мен көрермендерден соны сұраймын. Енді сұрағымна да екен, Жаңагүл, яғни дейді, барлық адам жаңағыдай сурет салу білмейді ғой дейді. Біз қалай
ол әдемі болып шығасын қалай қылып салып аламыз? Арнайы дайын трафареттер сатылады. Немесе қол жетімді, мысалы, кружева матасын алып та, оның ізін қалдыруға болады матаның бетінде. Ерекше әдемі болып шығады. Егер жаңағы арнайы канцелярлық магазиндерде, дүкендерде арнайы трафареттер сатылады, гүлдердің немесе басқа да әртүрлі формадағы. Соны бастыра отырып, салсаңыздар болады. Түсінікті. Яғни, компьютерден шығарып алып, біз трафаретті аламыз. Иә, олай да болады, компьютерден шығарып та алуға болады. Оның алдында біздің бірге таңдаймыз бағдарламасына ою өрнектерді бастырған, осындай аңсаған Мұстафа ханым да айтып өтті. Бірнеше суреттерді осы трафарет қағаз арқылы бастырамыз, кейін оны футболкаға басу үшін арнайы құралдар қажет. Ал біз бүгін құралдарды пайдаланбаймыз. Жай ғана сурет салсаңыздар, сурет саласыздар футболкаңызға. Салу білмесеңіздер, трафаретті аламыз. Жақсылап тұрып, оны бастырып, салып аламыз. Кейін оны арнайы футболкаға, матаға арналған бояуды алып, 48 сағаттан кейін ол кебеді. Кепкеннен кейін буы шықпайтын үтік. Қайталап айтам, буы шықпайтын үтік. Буы шықса, ол бояу еріп кетеді. Түсінікті ғой? Сондықтан буы шықпайтын үтікпен бастырамыз, болды, ол жуғаннан кейін ешқандай кетпейді. Ол бояуы еш шықпайды. Солай емес пе, Жаңагүл? Иә, солай. Ақпарат айта өтейін. Қаржы дағдарысында сәнқой арулар әдемі киімнен бас тартпайтынын дәлелдеді. Алматылық жас химиктер кәдімгі полиэтилен сөмке, сіріңке шиінен, тіпті Қытайдың ала дорбасынан жасалған ең арзан көйлектерді ойлап тапқан. Ең кереметі, ең арзан көйлектің құны не бәрі 220 теңге тұрады екен. Ал қошқар мүйізді оюмен өрнектелген қара көйлек 4 полиэтилен сөмкеден құрастырылған. Ал сіріңкенің 100 қорабы мен бірнеше жапсырғыштардан жаздық көйлекті жасау ол тіпті оңай. Мұндай киімге бар болғаны 500 теңге шығындайсыз дейді өнертапқыш дизайнерлер. Естімеген елде көп. Біз естімеген ақпараттарды әлі күнде талай естейсіздер, көресіздер. Ең басы сағат 1 мен 2-нің аралығында ұлттық арна қосылып болса соның өзі жетіп жатыр. Хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Күн. Тыңдап тұрмыз. Ой, жақсы. Сіздер қалайсыздар? Жақсы. Сіздерге сұрақ қояйын деп едім. Мысалға, мындай ақ киімге кәдімгі бастырылған суретке қайтадан боя қойса қалай шығады? Қайтадан боясақ. Қайтадан боясақ, я? Иә. Түсінікті. Жақсы. Рахмет сұрағыңызға. Біздің яғни өзі суреті бар. Суреті барының, иә, қайтадан үстінен сурет бояу бастырсақ. Оны да осылай бояп, және үтікпен 48 сағаттан кейін үтікпен бастыру керек. Ол бояу да қалады үстінде. Түсінікті. Міне біздің сакура гүлі жасалынып жатыр. Енді қазір жарнаманың уақыты таяп қалған секілді. Жарнамаға берейік, кейін әрі қарай осы тақырыбымызды жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар, құрметті көрермендер. Бізде аздаған жарнама. Ардақты ағайын, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы. Біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Үрімжі қаласы Тяньшань өңірінің тұрғыны 10 күнде 63 түсті. Ұзындығы 63 метр. Кеуде айналымының ұзындығы 6 метр, етегінің кеңдігі 36 метр, ал жеңінің ұзындығы 15 метр келетін көйлек тіккен. Көйлектің жағасына 5 жұлдызды қызыл туды кестелеген. Ол бұл көйлекті бірліктің, тыныштықтың символы ретінде тіккен екен. Айта кету керек, бұл киім рекордтар тізіміне енген ең алып киімдер үштігіне кірген. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Бізде қонақта Жаңагүл есімді ару. Бізге міне осындай аппақ футболкаларға
өзі сөретті тамаша салады екен. Осындай сөретті міне көріп отырсыздар. Сөретін салып, оны бояулап, әдемілеп, сосын мынандай 3D форматтағы гүлдерді, яғни сакура гүлін жасауда. Біз көлем беру жатырмыз қазір. Дайын бұл гүлдер дайын болып та сатылады. Арнайы дүкендерде. Мен кішкене қызыл бояуды алайын. Оны салуға болады ғой? Болады, болады әрине. Бісмілла. Немесе өзіміз қолдан жасап алсақ та болады. Бұл гүлді жұқа матадан жасап алсақ болады. Қандай маталарға жақсы бояу, жақсы тез сіңеді? Жалпы барлық матаға сурет салуға болады. Тек шифон сияқты, органза сияқты жұқа маталарға оның бояуы кішкене өзгеше болады. Яғни батик деп аталады. Оған бұл бояу жарамайды. Жалпы бұл қазіргі трендте деп айтсақ болады. Өйткені көбінесе джинсовый киімдерге сурет салу қазір сәнге айналды. Иә, джинс шалбарларына, қара шалбар болсын, көк түсті джинс шалбарларына қазіргі кезде қызыл гүлдерді, иә? Қара шалбарға қызыл гүлдерді осындай 3D форматтағы не болмаса өзіңіз сөретін салып, ерекше бір тастарды сәндеп жабыстырып қойсаңыздар, қазіргі кезде шын мәнісінде әлеуметтік желідегі қыздарды қарасам, нағыз трендтегі киіп жүрген киімдер екен. Сізге ұнай ма сондай киімдер? Әрине, ұнайды. Ешкімде болмағандықтан өзіңде ғана бұл жерге сурет салуға немесе бір жазу жазып, немесе қиялға ерік берсең, әр нәрсені істеуге болады деп ойлаймын. Барлығы қолжетімді. Көктемде киетін үстіміздегі қалың пальто болсын, болады. Курткаларға болсын. Ол былғары, яғни кожа. Иә, терге де салуға болады. Салып бере аласыз егер тапсырыс берсе. Әрине. Жақсы. Есте болсын. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Алло. Иә, сәлеметсіз ба, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе, Гүл ханым. Тыңдап тұрмыз сізді, бірге таңдаймыз. Аха, жағдайыңыз қалай? Рахмет, жақсы, тамаша. Аха, сізді көреміз де, біз күнделікті бір қуат алып отырамыз өзіңізден. Рахмет, үлкен. Қандай, иә, әр әйел заты сіздей болсын деп тілеймін. Мынау, Құдай қаласа, мынау жұмыс таңырыңыз алға баса берсін. Әрдайым осылай біздің көрермендеріңіздің алдында жарқырап жүре беріңіз. Әмин. Көрікті де бір сүйкімді әйел заты болып есептелесіз біз үшін. Рахмет. Мынау келген қонағыңызға сұрағым бар еді, мынау қазіргі істеп отқан мынау қандай матадан жасалуға болады бұны, барлық түрі бола ма, или болмаса бір белгіленген бір матаның түрі ма бұл? Сол жағын. Сіз гүлдерді сатасыз ба? Біліп берсеңіз деген едім. Қай өңірден, есіміңіз кім? Мен Шымкент облысы, Леңгір қаласы. Жақсы, есіміңіз? Айгүл болады. Айгүл, рахмет сұрағыңызға, тілегіңізге де көп-көп рахмет. Сондай ойыңызды жинақы қылып, жаңағы өтінішімді сіз орындадыңыз. Көп рахмет сізге. Енді Айгүлдің сұрағымнандай, кез келген матаға дейді, сурет сала беруге бола ма деп. Кез келген матаға сурет салуға болады, тек жаңағы өте жұқа маталарға басқаша бояу, яғни батик деп аталады, сол бояумен салған дұрыс. Қандай батик деп аталады? Батик деп аталады, яғни мақта болсын, хыбы яғни, сосын ол созылмалы мата болсын, тіпті біздің көбінесе киет міне үстіміздегі қыздардың атлас дейді, ал мақпалға шы, яғни велюр. Велюрға аса бір бояу олай жоғалмайтын сияқты. Ол талшықты мата болғандықтан оған аса салмаған дұрыс. Негізі беті тегіс матаға салғанымыз жақсы болады. Қандай суретте салғанын айт сізге? Маған көбінесе машина салған айт. Машина? Машина? Қандай машина түрін саласыз? Әртүрлі. Көбінесе спортивный? Иә, спортивный болады. Сіз сондай нәзік қарап тұрсаңыз, бір сондай, мен сізді қазір гүлдер, бір табиғат салама деп ойласам, машина, оның үстіне жаңағыдай спорттық машиналарды салған ұнатады екен. Кейде біз адамның түріне қарап бірден жаңағыдай біз
оның мінез құлқын айтуға тырысамыз, иә? Бірден көрмей жатып, араласпай жатып, бірден баға береміз. Ал... әркімнің хобби әртүрлі ғой, өзіне ұнағанысы. Маған көбінесе қанық түсті машиналар соған ұнайды. Спорттық машиналарды айдаған ұнатасыз ба? Айдап көрмедім, мүмкін ұнататын шығармын. Сізге соны тілеймін. Біз аяқтадық. Yeah? Кезешемізді. Білдеп тұрған сакура ағашын. Көрсетейік көрімендерге. Көрсетейік. Сімді аяқталған жұмысымыз мынадай болып шықты. Қараңыздар шамыне. Әртілі бұйымдарды қолдансақ болады. Яғни патиннан қиып, және қыздың немесе басқа да көп деген қиялға ерік беріп, өзіңіз жазылармен немесе суреттермен түрлендірге болады. Сакура гүлін міне аппақ футболкаға ертең қазір көктем кезінде, жаз кезінде джинсы шалбарларыңызбен әдемі бір белдемшелермен, яғни юбка дейді ғой, сол белдемшелермен, шалбарлармен, лосиналармен киіп жүруге болады. Міне ерекше болып өзіңіздің жасалған туындыларыңызды неге тұтынбасқа? Иә? Қарапайым ең қолжетімді футболка. Барлық жерде бар деп айтсам. Бағдарламамызды айтып өтейін. Біздің осы тікелей эфирімізді толық басынан аяғына дейін көре алмаған жандарға айтарымыз 3w.kasterk.ru және мұрағат, яғни архив. Мұрағат, архив, мұрағат. Соның ішінен кіріп жаңадай бағдарламамыздың толық нұсқасын көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Басынан аяғына дейін сол жақтан табасыздар, өйткені кейде әлеуметтік желіге сондай сұрақтар келіп жатады. Сосын сіздің жұмыстарыңыздың егерде басқа оңтүстік өңірден, батыс, шығыс, орталық Қазақстан, солтүстік Қазақстан болсаңыздар, жұмыстарыңызды әлеуметтік желіге жіберіп жатасыздар, иә? Соның астынан тағы да бір сұрайтын дүние, бірден байланыс нөмірлеріңізді жазсаңыздар, бізге хабарласуға оңай болады. Ашқан кезде байланыс нөміріңіз, жасалған жұмысыңыз қай қаладан. Сосын Астана қаласына келе алам дейтін жандар болса, жолдарыңыз түсіп жатса, келуге мүмкіндіктеріңіз болса, біздің осы студиядан табыла аласыздар. Яғни біздің студияға келіп, бағдарламамызға қатыса аласыз. Соны да ескере жүріңіздер. Енді WhatsApp-қа сұрақ келді. Ер балаларға арналған футболкаға қандай сүрет салуға болады дейді. Енді сөзсіз әрине машина. Оған енді аса бір ненің қажеті жоқ. Немесе сүйікті футбол командасының логотипін салса да болады. Сосын және де егер кішкентай бала болса мультфильм кейіпкерлері. Әрине болады, әрине. Бэтмен. Немесе міне мынау сияқты кішкентай балаға арналған. Бір футболистері жақсы көретін. Соның суреттерін. Кумирлары былайша айтқанда. Сауға болады әрине. Жаңагүл, сізге көп-көп рахмет. Сіздерге де рахмет шақырғандарыңызға. Жаңагүл MM орталығының оқытушысы, осындай сабақтардан үйретеді екенсіздер, иә? Білім берудесіз. Және дизайн курстарынан сабақ береміз. Сізге тек сәттілік тілеймін. Рахмет. Алғысымыз шексіз. Я құрметті көрермендер, бұл еліміздегі пайдалы бағдарлама бірге таңдаймыз. Біз сіздермен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Жоғары тыныс алу жолдары, оған қуыс ағзалар, яғни жұтқыншақтан мұрынға дейінгі көмейдің ауыз бөлігі синустар мен ортаңғы құлақ жатады. Жиестейтін фарингит, назофарингит, эпигласит деген инфекциялық аурулар міне. Осы органдардың бұзылуынан туат, терапевт алдына келген әрбір оныншы науқасты мазалайтын осы сырқат түрлері дейді біздің келесі қонағымыз. Және алдын алу шаралары жайлы айтамын деп келіп отыр, терапевт Сәуле Карбозова мен таныс болайық. Сәуле, келе қойыңыз. Сәуле, қайырлы күн, қош келдіңіз. Ақ халатты Абзалжан, Сәуле ханым студиямызда. Ем бағынадан бер тікелей эфирді жүргізіп, жаңады енді көрімендерді
біздің мынау барлық қазақ халқына ортақ мереке, амал мерекесі құтты болсын дегім келеді. Сәуле, сіздерде амал мерекесі дегенді білетін шығарсыз. Бір жасыңызбен дейді, жақсылап тұрып, былай бүгін көрісіп қояйық. Иә, мен енді бағанадан бері бірден жұмысыма кірісіп кетіппін әдеттегідей. Енді ол таңертең жасы кішілер үлкендерге барып, амандасып, қырық үйге кіріп шығады дейді. Енді қаншама туған туысқандарыңыз бар, бауырларыңыз, дос-жарандарыңыз бар. Барып, амандасып шықсаңыздар артық етпейді. Қыстан аман есен шығуларыңызбен дейді. Мал жан аман ба? Өздеріңіздің жағдайларыңыз жақсы ма? Бір жастарыңыз құтты болсын деп қазір осы барша қазақ елі осы мерекені тойлауда. Амал мерекесі құтты болсын. Қыстан аман есен шығуларыңызбен бір жастарыңыз құтты болсын. Осындай Наурыз мерекесінің алдында көңіл күйде көтеріңкі осындай мерекеге аман есен жете берейік. Иә, Сәуле ханым, енді бүгінгі тақырып, ой, енді қызық болайын деп тұр қазір. Байланыс біздің телефонымызға, нөмірімізге тыныштық болмайтын шығар деп ойлаймын. Өйткені бүгінгі тақырып ең қызықты тақырып болғалы тұр. Өзіңіз осы құлақ, мұрын, тағысын тағы қандай көбінесе жағдай ең әлсірейтін орган қандай деп ойлайсыз? Иә, мен тамақ. Әрине, ол бірінші ол мұрын және тамақ зақымданады. Қазіргі таңда көктем айларының бірі болғандықтан адам ағзасында иммунитеттің түсу салдарынан түрлі инфекциялық аурулар, соның ішінде жедел респираторлы инфекциялық аурулар жиі кездесуде. Негізі жедел респираторлы инфекциялық ауруларға тоқталып кететін болсақ, оның негізгі қоздырушысы ол вирустар болып табылады. Және де олардың ағзаға ену жолдары ол мұрын, жұтқыншақ, шырышты қабаттары болып табылады. Бұл жағдайда не істеуіміз керек үй жағдайында осыған тоқталатын болсақ? Қазір осыны қайтан жалғастырамыз. Сәуле, сөзіңіз аузыңызда. Хабарласан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сосын жалғастырамыз. Алло, қайырлы күн. Саламатсыз ба? Иә, саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Менің сұрағым бар еді апайға. Сәуле апай, тыңдап тұр сізді. Алло. Иә, есімі Сәуле, тыңдап тұр сізді. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Мен мына врачқа қоятын сұрағым бар еді. Қандай сұрағыңыз? Мен балам қазір 9 ай. Иә. 6 айлығында тамағына киста бар деді. Сосын? Сол кистаны алдыру керек па, или келешекте жоқ болып кете ма ол? Сіз дәрігерге барып көріндіңіз ба? Ақыл кеңес алдыңыз ба? Не деді? Көріндік, ол операция істеу керек деді. Ал біреулері істетпесек те болады дейді. Ангина ма әлде киста деп отырсыз ба? Киста деді де, біреулер ангина дейді. Түсінбеймін, ешқайсысы дұрыс айтпайды. Түсінікті. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Сұрағыңызға рахмет. Біріншіден ол кішкентай бала болғандықтан, 9 айлық бала болғандықтан оны педиатрлар қарайды. Сіз біріншіден жақсы педиатр, лор врачқа барып, кеңес алуыңыз керек. Оны дәрігер өзі шешет, өйткені ол кистаның көлеміне де байланысты болып келеді. Және де сіз дәрігерден нақтылап сұраңыз, бұл киста ма, немесе жаңағы ангинаны жарақаттайтын, иә, миндалиндер ме, соны ең бірінші анықтап алуыңыз керек. Егер операция жасау десе, 9 айлық балаға жасалынуы қажет па? Ол бәрі жаңағы айтып кеткендей көлемге, жалпы баланың жағдайына байланысты болып келеді. Егер де көлем ондай үлкен болмаса, жаңағы өмір сүруіне кедергі онша келтірмейтін болса, оны асығыстық етпей кейінге қалдыруға да болады. Киста неден пайда болуы мүмкін? Ол 6 айлық бөпеден. Киста ол көбіне анатомиялық жағдайларда, яғни өте сирек кездесетін жағдай ол тамақта кистаның болуы. Мүмкін ол мұрын қуысында кистаның болуы. Немесе бұл кісі... Мен бірінші рет естіп тұрмын. Менде... Ал егер ангина болатын болса, аса бір қатты түсінем, бес шошиды. Өзімде де кішкентайымнан бастап 20 жасқа дейін ангина болған. Ол ангинаға ешқандай операция жасалынбады, ешқандай бір пышақ тигізбедік.
жылына екі рет ангина шығатын. Сіз білесіз бе, 20-21-ден кейін кәдімгі сахна тілінің көмегісімен, жаңағыдай соның көмегімен, және де сүттің температурасын көтеріп, біртіндеп күнде-күнде-күнде суық күйінде ішіп, сосын жаңағыдай жаттығуларды жасау арқылы, менің қазір қанша болды енді шүкір деп қояйыншы, бірнеше жыл болып қалды, мен ангина дегенді білмеймін. Яғни кішкентай кезімнен болатын ол мен. Сондықтан егер де сіздің балаңыз қазір мазасызданбай, ангина бірде болып, бірде шығып жатса, оған тиіспеген жөн сияқты. Ол білесіз бе, тамыр қайтадан орнына келем дегенше ангина, оны екі жақтағы безді алып тастайсыз ғой, мен оны біраз зерттегем. Біраз доғдырлармен сөйлескем, безді алып тастайсыз, сізде жақсы білесіз, ол қайтан тамыр бір-біріне бірігіп орнына келем дегенше 2 жыл уақыт өтеді. Ол үшін бала айқайламау керек, жай сөйлеу керек, қатты тамағын күш салмау керек, суық мүлдем ішпеу керек, оны қайтесіз қорлап. Сондықтан ешқандай балаңыз күні-түні ауырмаса, жылына бір рет, екі рет ангина шығатын болса, тиіспегеніңіз жөн сияқты. Әрине, анасыз, шешімді сіз қабылдайсыз. Бірақ мен өзімнің басымнан өткен жағдайды айтып жатырмын. Миндалина, жаңа айтып кететін жағдай, ол миндалина, ол жаңағы қорғау түрінің бірі болғандықтан, егер де алдырса, инфекция бірден трахеяға, бронхитке өтуге әбден мүмкін болады. Барынша операция жасамаған дұрыс. Солай емес пе? Оны педиатр дәрігерлер шешеп, баланың жағдайына қарай. Емдеп, дәрумендер ішіп, спортпен шұғылданып, біртіндеп жаттығулар арқылы қалыпқа келтіріп алуға болады. Бірден пышаққа барып, жанды кесіп тастау емес. Тіс ауырса бізде бар ғой, бұрынғы кезде. Тіс ауырса бірден жұлып тастау керек. Оның жаңағыдай себебін біз іздемейтін жаңадай жан еді. Қазір енді шүкір техниканың дамыған заманы, барлық нәрсені емдеуге болады, қалпына келтіруге болады. Сәлихан, енді мынау алдында тұрған ит мұрын, түйе дақ, сәлбен дейді, шалфей, ромашка, шиповник. Бұлар не үшін керек? Иә, жаңа үй жағдайында, үйде, егер де сіздер жедел респираторлы инфекциялық ауруларға шалдыққан болсаңыздар, үй жағдайларында не істеуге болады? Ол біріншіден жаңа айтып кеткенде, мұрын жұтқыншақ жолдарының шырышты қабаты зақымдалғандықтан, сіздер біріншіден мұрындарыңызды шаю керек боласыздар. Қазіргі таңда дәріханаларда түрлі тұзды сулар бар, Хюмер, Аквамарис демекші, суларды алып, мұрындарыңызды қайта-қайта шайсаңыздар болады. Тағы да айтып кететін жағдай, иммунитеттің түсу салдарынан жаңағы адам ағзасында интоксикация болып жатқан кезде адам көп мөлшерде сұйықтық ішу керек. Соның ішінде бәріміз білетіндей, мына ит мұрын, шиповник, ол витамин С-ға өте бай жемшідек болып табылады. Сондықтан сіздер ит мұрынды қайнатып, қайта-қайта ішсеңіздер болады. Лимон мен чай, бал мен чайды қайта-қайта ішулеріңіз керек. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Тікелей эфирде сіз, тыңдап тұрмыз сізді. Қай өңірден, есіміңіз кім? Алло. Алло, алло, тыңдап тұрмыз сізді. Алло. Иә? Саламатсыз ба, мен сұрақ қойыңызшы деген. Өткен айда қызым ауырып, тұмаумен ауырып, укол салғанымызда сипаздаймын. Мен кешеден бастап тағы ауырып жатыр да, екінші рет тағы антибиотик сала берсе бола ма, сифтрексон жазып та. Неше айлық қызыңыз? Ала берсе, бір жас екі ай. Бір жас екі ай. Суық тигеннен сіздер жаңағыдай уколдар салдырттыңыздар, иә? Иә, өткен айда бронхиті кішкене басталып келе жатыр деп, укол салып берген қақырып түсе жатыр деп. Неше ай болды? Қазір бір ай болды, тура бір ай өтті. Енді кеше қайтадан басталып ауырып жатыр, бронхит деп тоже сөйтіп айтып, жаңа укол жасап берді. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Оған не дейсіз? Бүгін бәрі аналар хабарласты ғой, мен терапевт дәрігері болғандықтан мен үлкен адамдарға қараймын, 15 жастан үлкен. Бұл жағдайда не айтам,
бұл жағдайда баланы ең бірінші қарау керек, ол анализін қарау керек. Анализда түрлі өзгерістер болады. Егер де бұл бактериалды, яғни қоздырғыш бактерия болса, вирус емес, ол жерде лейкоциттердің жоғарылауы, сояның жоғарылауы және тағы да басқа көрсеткіштердің өзгерістері анықталады. Және де баланы ол тыңдап қарау керек. Балада егер де бұл жағдайда бронхит, пневмония болып жатқан болса, әрине антибиотик қолдану қажет. Бір ай болды дейді. Бір ай емделгеннен кейін бір ай болған ба? Әлі тоқталмай жатыр екен. Бір ай болды. Бір ай болса, мына кісімен сөйлесе алмаймын. Бір айдың ішінде сіздер дәрігерге қаралды ма олар? Қаралған екен, қайтадан басталған. Бұл жағдайда жаңағы антибиотиктерден бөлек иммунитетті жоғарылататын, күшейтетін неше түрлі жаңағы свечкалар бар, анаферон демекші, интерферон кішкентай балдарға қолданатын. Сұйықтық көп беру керек. Ол антибиотиктен бөлек қақырық түсіретін, яғни қазіргі таңда көптеген ингаляциялар бар. Сол аппарат арқылы неше түрлі жаңағы сұйықтықтармен ингаляция жасату керек. Түсінікті. Ақпарат айта өтейін. Иә, себепсізден себепсіз жөтелу, жоғары тыныс алу жолдарының жұмысы бұзылғандығының алғашқы белгісі. Мұрын қуысы тез тым сезімтал әрі тітіркендіргіш келсе, тамақ пен жұтқыншақ ауруларының басталып жатқан деп біліңіз. Сондай ақ жылы суға қарағанда салқын су тыныс алу жолдарын реттеп, ағзаға таза ауаның таралуын қамтамасыз етеді. Сол үшін күнделікті таңертең бір стакан, енді қатты салқын деп айтпай ақ қояйыншы, комната температурасындағы қан жылым ішіп, және өкпе күн бойына белсенді жұмыс жасайды екен. Бүгін өз басым қызықты бір ақпараттар оқыдым. Көбінесе қатты біз салқын су ішеміз, иә? Анда-санда. Ол қатты салқын су ішкен, әлі біздің ағзамыздың іші ысып тұр ғой, жанып тұр, иә? Жылы болып тұрады. Ол барып бірден салқын су түскен кезде біздің ағзамызға былай, біздің тілмен айтқан кезде енді бір шок дейінші. Шок дейді ол ағылшында. Сондай жағдайға душар болады. Тітіркенет. Ол яғни салқын суды бірден қабылдамайды. Сондықтан қан жылым, жылы. Мынау қытайлықтар білесіздер ма? Олар ыстық суды көп пайдаланады. Ыстық суды біртіндеп ұрттап ішсеңіздер, семірмейсіздер де, көптеген аурулардан да арылтатын болады. Былайша айтқан кезде жоятын болады көптеген ауруларды. Сәуле ханым, барынша енді ақпаратты айтып өттіңіз деп ойлайын. С витаминдерін көбейту керек, яғни ол аскорбин міне қышқылы, лимон мен шай, бал, итмұрын, шиповник. Шауфей мен тамақты шай сыңыздар болады. Ромашка мен, түймедақпен. Түймедақпен. Қайнатып, оны да ішеміз бе? Ішуге де болады, және де тамақты шайсаңыздар да болады. Тағы да жаңа мұрынды шаямыз деді қой, одан бөлек тағы да тамақты қайта-қайта шаю керек. Оған біз жаңағы көрсеткенде жаңағы шалфеймен, сәлбенмен, түймедақпен, жаңа ромашкамен шайсаңыздар болады. Тағы да үй жағдайында жарты қасық тұз, жарты қасық ас содасын алып, және де йодтан 2-3 тамшы тамызып, бір стакан суға бірге қосып тамақтарыңызды шайсаңыздар, ол да жаңағы инфекцияны тезірек шығаруға көмек береді. Көп рахмет сізге, Сәуле ханым. Ал енді ешқашан ауырмайық, сізге де денсаулығыңыз жақсы болсын, денсаулық тілеймін. Құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kasterka.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ал дәл қазір арнада Бос Торғай телехикаясы, одан кейін Әйел бақыты бағдарламасы. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Ал біздің болашағымыз бірлікте.